Radyo baylanışqa xabarlama kepti. Көп қабатты тұрғын үйде, екінші қабатта пәтер жануда деген. Көршілердің айтуы бойынша, пәтерде адамдар қалып қалған. Адамдар үрейге ұшырап, есік терезелерін ашқандықтан оларға қауіп қатер төнді. Подъезд қара қойыл түтінге толы болды, тыныс алу мүмкін емес. Қыс келісімен өрт көбейет, оның түрлі себептері бар. Кейде пәтер иелерінің салғырттығы мен немқұрайдылығының кесірінен өзге адамдар жапа шегіп жатады. Ал кейбір жағдайда істен шыққан электр құрылғыларының кесірінен өрт шығады. Сондай оқиғаның бірі Нұр-Сұлтан қаласында болды. 2020 жылы ақпанда күнделікті жауынгерлік кезекшілік болды. Жауынгерлік кезекшілікті қабылдадық, өрт құралдарын қабылдап алдық, сабақ оқыдық, нормативтер түске дейін бізде шығу болмады. Түскі үзілістен жұмысқа келе жатқан кезде жаңағы радио байланысқа хабарлама келіп түсті. Көп қабатты тұрғын үйде екінші қабатта пәтер жануда деген. Содан енді біздің район, біздің өзіміздің аудан болғаннан кейін мен солай қарай сразу бет алдым. Два хода автолестница на выезд. Два хода автолестница на выезд. Түскі шамамен 13:30-да ма бізге шығу түсті. Күйші Дина көшесі 31-ші үйде өрт болған туралы түсті. Біз екі шығумен өрт болған жерге шықтық. Жолда бара жатқан кезде екінші қабаттан қара түтін шығып жатты. Өрт болған жерге келдік. Үйдің ауласы жеке көліктермен толып тұрды, кептеліс көп болды, өрт автокөлігі үйге қарай кірамады, сол кезде автокөліктен түсіп, жүгіруге тура келді. Келген кезде өрт қатты жанып жатты, екінші қабаттың терезесінен қою қара түтін шығып жатты, ашық жануымен. Айқайлаған адамдар болды. Екінші қабаттан ары қарай ешқандай өршу болмаған, бірақ қатты түтіннен, қара түтіннен адамдар үрейге ұшырап, есік терезелерін ашқандықтан оларға қауіп қатер төнді. Ондай кезде подъезд ашуға болмайды, есікті нық жауып, жаңағы мамандарды күту керек. Өйткені олардың қабатында ешқандай өрт болып жатқан жоқ. Дегенмен тілсіз жау жоғарғы қабаттағы тұрғындардың әбден зәре құтын қашырады. Үрейге бой алдырған адамдардың кейбірі қызыл жалын күшеймей тұрып далаға қашып үлгерген. Бір қатары түтінге шалдықса да әупірімдеп қауіпсіз жерге шығуға шамасы жеткен. Бірақ бірнеше тұрғын өз пәтерлерінде қалып қалған болатын. Өрт орнына бөлімше бастығы және оның орынбасарлары келді. Солардың айтуларымен және де көршілердің айтуы бойынша пәтерде адамдар қалып қалған, шыға алмай жатқаны туралы ақпарат түсті. Менің шешіммен адамдарды қауіпсіз жерге шығаруға бағытталған буынды жоғарғы қабаттарға жіберілді. Екінші ГДХ буыны сол жанып жатқан пәтерді сөндіруге 1Б оқпанмен өртті сөндіруге жөнелтілген болатын. Подъезд қара қою түтінге толы болды, тыныс алу мүмкін емес.
Biz özümüzün драйгер аппаратımızды киеп, 3-чи кабатта көтөрүлүп, бөлмөлөрдү издей баштадык. 3-чи кабатта көтөрүлгөн кезде, бир кыздын жан айкайын эстидик. Көмөктөсүңөр, көмөктөсүңөр деп акылап жатты. Бир! Дай голову! Где, где вы? Сюда идите, сюда! Стойте, стойте, стойте! Өттен қорқып, қара түнге демаламай, терезен алдында болыпты, таза ауа жұтып тұрған ғой. Пәтерде қыз жалғыз өзі болды, сосын сол дауысты естіп, сол дауысқа қарай жүріп, қызды таптық, қызды тауып, құтқару маскасын кигізіп, далаға алып шықтық таза ауаға. Открывайте! Меня спасли! Вы спасли мне жизнь! Я удачливая! Ваша жизнь! Да, вы спасли! Бұл әйел адамның неліктен сонша қорыққанын түсінуге болады. Өйткені төтенше жағдай кезінде әрбір минут санаулы. Қас қағым сәттің өзінде адамның өмірі қашын кетуі мүмкін. Сол себепті өрт сөндірушілер барынша жылдам жұмыс істеді. Далаға алып шыққаннан кейін оны 103 қызметіне тапсырдымда қайтадан көтерілдім. 4-ші қабатқа іздеу жұмыстарын бастадым. 4-ші қабаттан кішкентай бір баланы алып шықтым. Толы жасын білмедім, бірақ кішірек 5-6 шамасында. Ата келет қазір, ата келет. Сұламаққа ата келет. Ата келет қазір. Қыздар, қыздар, девчата! Сұлқа сезі воздухан дышат! Үрей соншалықты қатты болғандықтан біздің автосатымызды үйдің артыңғы қабатынан орнатып, жоғары қабаттан адамдарды сүруге кіріскен болатын. Өрт сөндірушілер 5-ші қабаттағы пәтердің бірінен 2 жастағы тағы бір адамды табады. Ол үйінде жалғыз қалып кеткен екен. Өрт сөндірушілердің бір бөлігі тұрғындарды эвакуация жасаса, екінші бөлігі тілсіз жолмен арпалысады. Екі жақтап қолтықтап қарауыл бастығымен бірге 5-ші қабаттан 1-ші қабатқа дейін түсірдік, таза ауаға шығардық. 2-ші ВКТК буын қосылғаннан кейін 3-ші этаждан басқа пәтерлерден адамдарды алып шықты. Ашық жану болғанымен тағы қосымша құралдар шақырылды өрт болып жатқан жерге. Біз эвакуацияға кеткен кезде 3-ші шығу кіріп, бір оқпанын беріп, өртті оқшаулады. Жанған техникалардың бәрін толығымен өшіріп, өртті жойдық. Бұл біздің міндетіміз, арқасында ондай өрт, ол тек біреу емес, осыған дейін де қанша болып жатыр, жалғыз адамның істейтін іс әрекеті емес ол. Ол жаңағындай кірген ғыдыққа буынмен, келген жеке құраммен, бөлімшемен істелетін жұмыс. Өрттің шығу себебі электрқалқаның қысқа тұйықталуынан пайда болған. Тоқсымдарының қысқа тұйықталуынан пәтерге өрт ауысқан. Адам өміріне өте қауіпті. Өйткені үйде үй жиһаздары, техникалар жанған кезде қою қара түтінге айланады. Қою қара түтінде адам толығымен 3-4 рет жұтса, талып қалады ғой. Жалпы саны 9 адамды құтқардық. Өкінішке орай бір кісіні құтқарамадық. Қою қара түтін көп жұтқан. 4-ші қабаттан кіреберістен тауып алдық ол кісіні. Біз басында білмедік ол кісіні талып қалды ма деп. Далаға шығарып, таза ауаға жұтып, 103 қызметіне тапсырған кезде ол кісілерін айтты қаза болғанын. Абырой болғанда қызыл жалынға оранған пәтердің ішінде ешкім болмай шықты. Сауатты жүргізілген эвакуация жұмыстарының нәтижесінде талай адам ажалдан аман қалды. Егер өрт сөндірушілер жылдам әрекет етпегенде, тілсіз жау құрбандарының саны бұдан да көп болуы мүмкін еді.